Нөмірі 460-шы есеп. Есепке сұрақ құрастыр дейді. Және оны шығар дейді. Ұзындықтары бірдей қызғылт көк жасыл түсті жолақ алынды. Жолақ дегеніміз бір мата сияқты, иә, полоска деп қарастырайық. 400 қызғылттан 12-ден 1-і, көк түстен 6-дан 5-і, жасылдан 9-дан 4-ті қиып алынды дейді. Енді өзіміз былай сұрақ құрастырайық. Барлығын қосқанда ұзындығы қандай жолақ шықты деп өзіміз солай құрастырайық. Сонда біз егер қосатын болсақ, 12-ден 1 қосылған 6-дан 5 қосылған 9-дан 4. Сонда бізде қанша болады? Міне, 12-ні аламыз, ол 6-ға бөлінеді, бірақ 9-ға бөлінбейді. 12-ні еселейтін болсақ, 24, 36. Сонда 36 бізде ортақ бөлім болады. 36-ны 9-ға бөлсек 4 болады, 6-ға бөлсек 6 болады, 12-ге бөлсем 3 болады. Енді мына шыққандарды көбейтіп жазамын. 3 қосылған 30 қосылған 16. Некен қоссам 33, 33-ке 16-ны қоссам 49, 36. Дан 49. А бұл бұрыс бөлшек қой, бұрыс бөлшек барлық уақытта аралассаң қайналады. 49-ды 36-ға бөлетін болсам, 1,36-дан 13 метр барлық жолақты қосқан кезде 1,36-дан 13 метр. Келесі 461-ші есепте былай дейді. Ансамбль мүшелеріне киім тігу үшін мата сатып алынды. Қыз балалардың костюмін тігуге 10,15 метр, 15-тен 2 метр мата. Ұлдардың, ер балалардың костюмін тігу үшін 8,7 метр мата жұмсалды. Барлығы неше метр мата жұмсалды. Демек, бұл кәдімгі біз өзіміз білетін аралас сандарды қосу. Барлығы қоса саламыз шешуі. 10,15-тен 2 қосамыз 8,7. 10-ға 8-ді қосатын болсақ 18, 15 пен 10-ды ортақ бөлімі 30 болады, 30-ды 15-ке бөлемі 2, 30-ды 10-ға бөлемі 3. Мынекен көбейтсем 4 қосылған, мынау 21. 18 бүтін 30-дан 25. Енді 30 бен 25 қысқарады ғой бір-бірімен. 6-ға қысқартатын болсақ, мына жерде 5-ке қысқартамыз. Сонда 6-дан 18 бүтін 6-дан 5 метр барлығы. Ұлдар мен қыздардың костюмін тігуге 18 бүтін 6-дан 5 метр мата сатып алынды.